Атырау облысында апатты үйлердің саны азаймай тұр. Бүгінде 107 көп пәтерлі үйдің әбден тозығы жеткен. Осыдан жарты ғасыр бұрын салынған ескі баспаналардың іргетасы сөгіліп, қабырғасы жарылып жатыр. Жандарын шүберекке түйген қарашаның жанайқайын Нұрсұлтан Нұрсейіт тыңдап келген болатын. Бұл тұрғын үйлер сонау 1970 жылдары салынған, 50 жыл бойы бірде-бір жөндеу жұмысын көрмеген тұрғындар өркениеттен әбден ада қалдық деп отыр. Үйіндерің астына қаламыз бе деп үреймен өмір сүруде. Тіпті кейбіреуінің айтуы бойынша тұрғын үйлерінде жыландар да шығып жатыр. Құрманғазы ауданының тұрғыны Айгүл Зұлқарнаева кезінде 7 баламен тұрғын үй кезегіне тұрған, кейін 3 баласы аяқтанып өз алдына бөлек шыққан. Қазір 4 баласымен осы баспананы паналауға мәжбүр. Жылан көп, жылма жыл жылан шығады. Шу төртеуден шығарып лақтырып отырмын. Сонда да үйім баспанам болмағасын осы үйде отырмын. Бұл үйде кәріз жүйесі, газ, су деген атымен жоқ. Қараша жақымаңдағы көлден шелектеп су тасуға мәжбір. Жаңбыр жауса кіреберістегі электр желілерінен су бойлап ағады. Ал бұл өз кезегінде тұрғындарға үлкен қауіп. Сырыстың өлінің болды қазір. Жазда сырысты болды бастайыны. Жылдан ремонт жасаймыз дек. Қаншама әкім ауысып жатыр, келіп қарап жатыр, тіпті жоқ оттым, жоқ оттым. Су жоқ, суды жағадан тасимыз. Ванны жоқ, душовой жоқ. Суға түсіру керек. Өзімізге әр үйге бір барамыз жалдап моншаға. Қазір аудандар жаңа үйдің кілтін сарыла күтіп жүрген 1156 азамат бар. Оның 96-сы осы екі апатты үйде тұрады. Әкімдіктегілер мәселемен хабардар, оны шешу жолдарын қарастырып жатқандарын айтты. Облыс әкімдігіне жаңағы бірнеше рет ұсыныс берілді жалпы. Көшіру бағытында биылғы жылға қаржы бөлінді. Соған енді осы жылы үй салынса, осы кісілерді көшіреміз деген жоспарлап отырмыз. Қанша қаржы бөлінді? Жалпы 640 миллион бөлінді. Облыс бойынша 30 мыңға жуық азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Мәселені шешу үшін арнайы жол картасы бекітілген. Бюджеттен биылғы жұмыстарға 6 миллиард теңге бөлінген. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атыраудан.